12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассалаумағалейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Біз бүгінгі сұхбатымызда ұлттық спорт түрлерінің қазіргі жетістігі, дамуы, болашақ жоспарлары және басқа да сұрақтар жөнінде кеңірек әңгімелесетін боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің ұлттық спорт түрлерінен мемлекеттік жаттықтырушы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Рамазан Сәттібай ағамыз біздің студиямыздың бүгінгі қонағы. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Рамазан аға, мына Жапон мемлекетінде қазір журналистер де жазып жатыр, ғалымдар да айтып жатыр. Мына күріш енді бұл дамып кеткен мемлекет қой. Күріш егуді еккеннен гөрі, оның шығынынан гөрі сатып алған әлдеқайда тиімді, әлдеқайда қолайлы екен. Бірақ бұл кісілер бұл мемлекет әлде де болса мемлекеттен соған артық жаңа жеңілдіктер бөліп, күрішті егу үстінде, өйткені сол күріштің шығу барысында, дайындау барысында, егу барысындағы бойындағы бүкіл сол Жапон ұлтының ұлттық құндылықтары сол күріштің бойында тұр. Сондықтан да соны сақтап қалу үшін қазір осындай қадамдарға барып жатыр екен. Біздің қазақтың қаншама сөз қолданысы жылқыға байланысты. Біз осы жылқыдан айырылып қалсақ, тек жылқы ғана емес, соның бойындағы қаншама ұлттық құндылықтарымыздан айырылып қаламыз. Сондықтан осындай біздің ұлттық құндылықтарымызға қазір мемлекеттің көзқарасы қандай жалпы? Осыған бастап тоқтала өтсеңіз. Енді ұлттық спорт түрлеріне деген әрине бұл үкіметтің көзқарасын дұрыс сұрақ қойдыңыз. Бұлдың көзқарасы мінекей, бұл ұлттық ойындардың ол бірден бір спорт болып, бұның бүгінгі күнде біздің мына үкіметіміздің, оның спорт министрлігінің күнтізбелік жоспарына еніп, бұл ел чемпионаттарының жасөспірімдер, жастар, ересектер арасындағы Азия чемпионаттарының жақында ғана куә болған көкпардан әлемнің бірінші чемпионатының өтуі, мінекей ол көзқарасты енді бұдан кейін әрі қарай өзіңіз де байқайтын шығарсыз. Сондықтан үкіметтің көзқарасы өте дұрыс. Бұның көзқарасының өте дұрыстығы барлық облыстарда мынау спорт мектептері ашылып, барлық облыстардан клубтар ашылу жаңағы жерде бүгінгі күнде, және сол барлық спорттың түрлерін қамту осы күнде. Әрине 100% барлығы да жаңағы осы ұлттық ат спортымен ғана айналысып кетпесе де, жақсы қазіргі таза мына облыста жоқ, мына облыс осының екенін білмейді дейтіндер шамалы. Енді бірен-саран облыстар бар. Енді бір сұрақ аға, осы ұлттық спорт түрлерінің ережелері нақты бекіді ме, және оған жаттықтырушылар жеткілікті ме жергілікті аймақтарда жалпы? Енді оны өте дұрыс айтасыз. Бүгінгі күнде біздің мынау қай облыс болсын, сонда өзінің ежелден келе жатқан университеттер бар, педагогикалық институттар бар, соның ішінде жаңағы физкультура факультеттері бар. Осыларда тікелей біздің ұлттық ат спортының жаңағы тоғызқұмалақтың, қазақ күресінің жаңағы жаттықтырушы деп дайындап шығармаса да, әйтеуір жалпы кешегі самбистар, кешегі боксерлар, кешегі легкоатлеттер, бүгінгі ортамызда кешегі еркін күрестердің мамандары бүгінгі күні бізде осы жаңағы неде жүрген, жаттықтырушы болып жүрген. Бірақ арнайы жаттықтырушылар шықпағанменен осындай білім алып, бізде жаттықтырушылар бар өзіміздің осы әр спорттың түрлерінен. Оның көбісі мына біздің ауылдық жерден шыққан азаматтар. Кешегі ат құлағында ойнап өскен қазақтың даласындағы қазақтың сол балаларының бергі жаңағы толқыны, солардың ұрпақтары, ат көрген, нәке көрген, қамшы көрген, ердің алдыңғы қасына отырып, артқы қасына мінгесіп көрген жаңағы сондай балалар бүгінгі күнде енді жаттықтырушы болып жүрген. Бірақ қанша айтқанмен ер қосы жүре түсіреді. Ал енді ережеге келетін болсақ, бұл ереже бізде ұлттық ойындардың барлығы спорт болып ауысқаннан кейін әрқайсысының ережесі қалыптасты оның. Ол ережесіз болса ол спорт болмай, дәстүр, салт, жай ғана күнделікті ойын болып, ақ сүйек сияқты, басқа сияқты қалып қоя берер еді ол. Сондықтан мінекей мына бүркітіңіздің өзінде саятшылық, қаршыға, ителге жаңағы бүркіт, лашын, басқа-басқаларды, құстарды, жеңіл құстарды ұстаудың өзі бізге мінекей осылардың ережелері бар. Аңға салу, жаңағы томағасын, балақ бауын жаңағы жерде оның жаңағы тоқырын, тағы басқа түгел жаңағы дүниелерін түгендеу, осының бәрі ережеге сай болып келеді жаңағы. Енді біздің негізгі ұлттық спорт түрлері аға, ауылдық жерлерге, таулы аймақтарға немесе сондай бір қолайлы жағдайға икемделген. Бұл ұлттық спорт түрлерін қалалық жерде дамытудың қиыншылығы жоқ па, қалай ойлайсыз? Енді әрине ол үшін мынау ат шабар алаңы керек, үлкен ипподром керек,
Ол жерде аттарды тұру керек. Қаланың ішінде мал ұстай алмайсың. Оның үстіне КамАЗ бен Касимсотпен әкеп шөп салып, оның жаңағы жерде қалған құтқан оның дүниелерін тағы да қоңырыстырып үй алмайсың. Бұл қаланың өзінің қала дейтіні, қала мен даланың екеуінің айырмашылығы сонда ғой. Сиырың мөңіреп кеш жақын келіп жатпайды, жылқың кісінеп шығып жатпайды жаңағы жерде кешке жақын. Сол сияқты мынау енді қала ауылдық жердің жаңағы 60-70% тіршілігі осы күнгі күнге шейін жаңағы жылқымен, малмен болып келген. Қой мен болсын, сиыр, түйе, ешкі болсын, жаңағы осының арасында жаңағы күнделікті тыныс тіршілігі жылқымен байланысты болғаннан кейін оның жұмысы да сол. Ал енді сондықтан қала мен даланы кішкене араластырып, біз көп тәжірибе жасайық, осы жетінеміз содан. Ана көп жерде ауылдың бізге жарыс өткізуге қолайлы болып тұратыны да содан. Жем шөбің дайын, аттарың дайын, сол жерде басқасы дайын, сол жерден барып өткізу. Бір жағынан ауылда кішкене көрсін, ауылда жандансын әрі қарай. Ауыл өзінің бұрынғы ұмытпағанын есіне түсіріп, есіне түскендер әрі қарай дамытсын деген сияқты ниеттермен жасалынатын нәрсе. Соның кейін тікелей тағы да бір енді бізде ой осындай бөліп тастайтын нәрсе бар. Мына қаланың баласы ғой, қаланың баласы ол ештеңе өлмейді. Ол асфальтте өскен, әлде болмаса ауылдың баласы керемет. Сондықтан бұлай жасамау керек оны. Ол ауылда, қалада туып, осы жерде өсіп, жаңағы жерде мынандай үйде өскеніне ол кінәлі емес. Сондықтан осы жерде енді осыны бір араластыратын бір жақсы жолын табу керек. Енді жақсы айтып отырсыз, мына урбанизация деген нәрсе бар. Бұл жаппай ауыл халқының қалаға өркениетке қарай ұмтылуы. Иә. Бұл жерде біздің ұтатынымыз жалпы ауыл жастарының қалалық болып үлкен өркениетке, ғылымға қол созуы болса, екінші жағынан сол ауылдағы біздің қаймақ тұнып жатқан үлкен мықты мәдениетіміздің үлкен мәдениеттерге жұтылып кетудің бір қорқынышы бар. Сондықтан биыл осы қорқыныштың алдын алу мақсатында мысалы Экспо қалашығы бұл бір үлкен өркениеттің, батыстың немесе біздің осы ғылымға, ілімге деген бір биіктігіміз болса, екінші жағынан соның қасына салынған этноауыл бұл біздің қазақылығымыздың, ұлтымызды сақтап қалудың бірден бір жолы. Биылғы этноауылға халықтың қызығушылығы, жалпы аймақтардың қызығушылығы қалай болды? Өзінің жұмысын қалай атқарды? Енді барлық енді облыстар келіп жатыр, өздерінің мәдениетін де, әдебиетін де, жаңағы ұлттық спортын да бәрін алып. Бірақ дегенмен де біздің биылғы этноауылына қызығушылық өте керемет болды. Енді бұның сол жерде бір байқағаным ерекше, ауылға деген сағыныш. Көптен бері осы жұмыстан қолы босай алмай жүрген халық, өзінің кезек демалысын ала алмай жүрген халық алмаған, әлі сол жаққа бармаған, ана жерде келіп бір отырып бауырсақ жеп қымыз ішіп кеткеннің өзі кәдімгідей малдастырып сәнге айналып жатыр да жаңағы жерде. Бір анау бір ашқарақтықпен қарны ашып келгеннен кейін қымыз ішіп нан жеп кеткен емес, ол жерде кәдімгідей ананы атап айтып, шіркін кешегі әжелеріміз, аталарымыз, кешегілеріміз деп ана қасындағы әкелген немерелерінің бәріне құлағын сіңіріне, құлақтарын сіңіріп айтудың өзі ана жерде бір үлкен жаңағы сондай нәрселер болып отыр. Сонда ойлайсың, енді әгі үкілеген үмітті ауыл ауыл деп әгі ақындар жырлағандай, мынау ауылдың жаңағы жердегі керемет қасиеті, қадірі, ауылдан жаңағы шыққан қарапайым адамның өзінің мынау қандай биік заңғарларменен бүгінгі заман талабына сай қарап отырсаң, салыстырмалы түрде сондай биіктерменен тең тұрғанының өзін сонда ойлайсың. Біздің ауыл деген керемет екен ғой бұл. Ауылдан негізінде ол қол үзу, тамыр үзу деген қиын нәрсе. Жер жерлерде бәйгелер ұйымдастырылып жатыр. Тіпті оның қомақты жүлделері де тігіліп жатыр. Жылқыларымыз біздің өзіміздің соңғы уақыттарда осы ағылшынның аттарын, түрлі арабтың аттарын ғана емес, қазақтың қарабайыр жылқысын бәйге тігіліп осы үлкен аламандар ұйымдастырылып жүр. Сейстік деген бар ғой, қазақтың қанына сіңген ат баптау, қазақтың қанындағы бар нәрсе. Көріп отырып ақ сол аттың тұрқына, сол кезде сәттегі дайындығына қарап отырып ақ қашан қалай қаяттан келетінін қазақ бұрыннан айтып отырған. Бұл сейстік пен сәуегейлікті кейбір адамдар шатастырады. Қазіргі қазақ сейстері бар ма жалпы? Осылардың бір ұрпақтары, ізбасарлары біздің арамызда, немесе мына ғылыми атты ғылыми айналымға түсіру бұларды да табиғи түрде жойылып кетуіне алып келді ме? Енді мына бүгінгі күнде сіз дұрыс айтасыз, бұл ат спорты, оның ішіндегі мынау бәйге дегеніңіз бүгінгі күнде өте өзінің басында бір қиянаты да көп түрі болып тұр. Неге десеңіздер, қазір екінің бірі егіздің сыңары бапкер болды. Ал енді бүгінгі күнде ережеге жарет келдік. Тамыз айының ортасына шейін 25 шақырым күн салқындағаннан кейін 31 шақырым шапқанымыз аламан бәйгені. Одан кейін бәйгені жаңағы бәйге, топ бәйге, тоқ бәйге деген жоқ. Біз негізінде бәйге деп қойғанбыз. Жай бәйге. Аламан да емес, басқа да емес. Жай бәйге ол мінекей 15-20 шақырымның арасында болу керек. Одан кейінгі мінекей құнан бәйге емес, құнан жарыс. Құнан жарыс, құнан деген ол біздің келешек
ертең үлкен атқа қосылады, құнанның болашағы. Сонда құнанды қатты қыспай 7 шақырымға, ең жоғары болса 9 айтсы 7 шақырым құнан жарысты. Соның кейін бүгінгі күнде жоғалып кеткен бізде жорға. Жорға неге жоғалып кетті? Біреу америкалық, біреу жаңағы жерде американский рысак, біреу рысак, біреу дон, біреу басқа бір тропата дейді, екі аяқтары, екі құлағынан асып кететін бүйтіп жаңағы жерде сүйек сияқты зырлап кеткен жаңағы соларды қосты. Біздің кәдімгі жол жорғамыз, жай жорғамыз, төрт аяғы тең жорғамыз, су жорғамыз бәрі жайына қалды. Неге десеңіздер, анау түйесі құсап тайраңдап жүгіргенде ана біздікі бір екі айналым қалып қояды. Енді бәйгені анаған берсең, ана ақсақалдар келіп айқайлап шығады, ей анау жорға қалып қояды, ана түйе құсқа неге бересің дейді. Сонымен мына жорғаның бәрін тоқтатып қойып, жорға мінекей 7-8 жылдың көлемі болды, өте зардап шегіп келеді. Біздің сондықтан мына үлкен мемлекеттен кәдімгідей заң шығу керек. Барлық облыстарға, облыстың көлеміндегі жарыстар, облыстық федерацияның жаңағы басшылығымен тікелей өту керек. Республикалық деңгейдегі жарыстар, ана күнгі Қазыбек би бабамыздың тойындағыдай жарыстар жаңағы осы республикалық деңгейде. Бұл жерде барып республикалық федерация барып, ол жерге барып бір малданып, әлден болмаса бір дүние жинап, әлден болмаса қор жинап қайту емес ол жаңағы. Ол қоржынмен қайтса да жаңағы жерде халыққа қызмет істеп, сол жердегі мына біздің ұлттық спортымыздың жарыстарының қалай өтетінін үздік үлгілерін көрсету керек. Тәртібін қадағалау. Тәртібін қадағалау керек. Бәрін жасау керек. Олар төрешілердің арнайы киімдері, астындағы аттары, халықты жаңағы жерде тұрғызу, халыққа хабарлап тұру, жаңағы біздің комментаторлардың жаңағы нелердің, хабарлаушы төрешілердің бүкілінің қайсысы неше минутта бір айналымды айналып өтті, бір айналым қанша шақырым, осының барлығы халыққа жүйелі түрде айтылып тұрса. Одан кейін мына мектеп программасына енгізу. Біздің 8 9, 10, осы үш кезеңде 11-ші класта енді әгі ұлттық не тапсырады жаңағы? Тест тапсырады, оған керек жоқ. Мектеп бағдарламасына енгізу деген себебіміз, біз жаңағы айтып отырмыз, қалаға бірден оған ат алаңдарын салып, жаңағы ипподром салып, атшабар алаң салу ол мүмкін емес. Сондықтан мына мектептің өзінде жалпы жылқы туралы мәліметтер. Қызықтыру ғой. Қызықтыру. Бұл жүген ноқта жаңағы ауыздық жаңағы сақалдырық, әлде болмаса ертұрманның бүкіл алдыңғы қас артқы қасы құйысқан өмілдірік жаңағы айыл тартпа іштік желдік деген сияқты бүкіл жөңгі таралғы деген нәрсенің бәрін оқытып балаларға, көкпардың ережесін, бәйгінің ережесін жаңағы қайтып. Сонда балалардың өзі мынау теледидардан көкпарды көріп қалғанда о ана жерден қате жіберіп қойды. Көкпар еңкейіп серкені көтеріп жатқан жақтан келіп шабуылдап ананы қақпау керек еді, анау қақты. Ереже бұзған үшін мен қазір бұл 10 минутқа айыпқа кетеді деген сияқты бәрін біліп отыру керек. Қазір балаларға футболға қойсаң, футболды білгенде ол анау жаттық тұрушылардан артық біледі, бәс қазынан артық біледі. Сол сияқты мінекей біздің бүгінгі күнде. Соның кейін осыны 10-шы класта, 10-шы сыныпты бітіргенде осыдан бір емтихан алып қойсақ, бір емтихан алып қойсақ, сондықтан физкультура сабағын емтиханға кіргізу деген осы болады жаңағы жерде. Оған ұсыныстар беріп жатсыздар ма қазір? Ұсыныстар енді берген жоқ. Бұл өзімнің көкейімде жүрген бір тың тақырыбым еді. Оны осы жерде мінекей сүбелі сөзде бірінші өзім бастап айтып отырмын. Алла қаласа енді осылай болса деген өзім ниетімде бар. Екінші нәрсе, біздің мынау қандай да болмасын, бұл әрине ол сабақтардан қыз балалар мүмкін босатылатын шығар. Ол кесте тігуіне, әлде болмаса басқа бір жұмыстарына, шиі тоқуына, әлде болмаса өздерінің басқасына. Қыз балаларға тән ұлттық түрлер, иә, ұлттық түрлер, иә, өздеріне. Ол айтады, ағай, біз көкпарды қайтеміз, ертең біз барып күйеуге тиген жерімізді барып көкпар сатып отырмаймыз ғой, біз басқа деп жаңағы сөйтіп айтуы мүмкін ғой енді. Сондықтан иә, сондықтан олар да өзінің тиімді қолайлы істерменен айналыссын да жаңағы. Енді бір сұрағы, жаңа өзіңіз айттыңыз, кез келген спорт бір спорттық әлемдік халықаралық деңгейге көтерілу үшін оның бір белгілі бекіген ережелері болу керек, әйтпесе ол салт дәстүрдің деңгейінде қалып қояды деп. Енді біздің қазіргі ұлттық спорт түрлерінің осы әлемдік жарыстар өткізіп жатқан спортымыздың, күресіміздің өзінің кейбір ережелерінің өзгеруі, жаңағы қазандықтың алынып тастауы, серкенің орнына мулаждың жаңағы арнайы тігілуі, осыған ел арасында кішігірім бір түсініспеушілік бар сияқты, осыны түсіндіре кетсеңіз. Енді әрине бұның барлығы жаңағы біздің мынау бүгінгі күнде қазспорт ұлттық арна, қазспорттан біз көбінесе осы спортымызды жарнамалаймыз, спортымызды хабардар етеміз, осы жағынан біздің аз шығуымыздан. Біз осының бәрін мынау кешегі спорт газеті де жоқ, басқасы жоқ, халық білу керек. Біздің мынау муляж деген қандай, ол көзқараста қандай мақсатта шығып жатыр. Біздің күніне осы 14 облыс, екі қалада күніне бір бір жаттықтыру болғанның өзінде
бір күнде 16 теке сояды екенбіз. Екі күн жаттық тұрып болса, 16-тан 32 соямыз жаңа жерде. Оның бәрін бір күнде қойып, ертең халатинге салып қойып, ертеңде қайта шаппаймыз ғой. Ол істене сасиды, құрайды, әлдемес басқа. Сонда мына муляж қандай еркін күрес, грек-рим болсын, оларда чучело деген бар. Кәдімгі, ол ақтырасың, ойыңа келіп істейсің, көрсетесің өзіңнің икемділігіңді, басқасын бәрін. Оны адам пайдаланбайды ғой. Адам пайдаланбайды ғой, жаңа адам пайдалана бермейді оның бәріне. Осы сияқты болған нәрсе. Оның үстіне мынау қоршаған ортаны қорғау. Енді ол қазіргі мынау өзіңіз көк шөптің өзін басуға болмайды, басқа шөпті жұлуға болмайды, басқаны істеуге болмайды, шегірткені өлтіруге болмайды, сол сияқты нәрселер көп. Ал енді оның үстіне қарағанда мынау енді мың жерден енді Қазақстанның елі де бай, жері де бай, жаңағы текесі де көп дегеннің өзінде де бақыртып, қанын ағызып, шек қарнын ақтарып, елдің алдында мінекей қазақтың көкпары деп көрсетіп ату ол дұрыс емес. Ол кішкене алдыға дамиын, ертең бұны әлемдік деңгейге келдік, ертең мінекей Азияға келдік, ертең енді анау олимпиадаға қарай аяқ басуымыз керек. Осыны қалай өткіземіз? Бұл мәрттік, бұл нарлық, бұл намыс, бұл деген керемет білектің де жүректің де күші. Бірақ осыны жексұрын қып, бытшыт қып, жаңағы жерде шек қарын ақтарып, қанын ағызып апармай текенің. Осыны әдемі бүгінгі көзқараспен мәдени, саяси жағын, барлық жағын әдемілеп жаңағы апарып қосу деген сөз ғой. Олимпиадаға қосылатын спорттың түрінің өзіне қойылатын талаптар сондай ғой. Әйтпесе анау гүрсілдетіп бір-біріміздің соғып аяғымызды сындырып белімізді үзіп көктекені бұлай бақылдатып, бұлай бақылдатып жатқаннан кейін ол айтады: «Ей, қазақ мәрт екен, мақты екен, қазақ сұмдық екен, қабанбай екен, бірақ мыналарыңды өздерің ойнай беріңдерші осы». Испандардың өгізбен жаңағы өгізбенен неткен сияқты, сендер осы өздеріңнің мәрттіктерің өздеріңмен ғана қалсын осы. Ешкімге таратпай ақ қойыңдар мынандай мәрттіктеріңді дейді да. Ешкім оған, сондықтан бізге бұны үлкен. Ал енді бұны дамытудың ар жағында не тұр? Біз осыны дамыту арқылы осындай керемет болмысымызды, керемет мықтылығымызды, жүректі бәрін көрсету арқылы біз әлемге мылтықсыз майдан, соғыспай жеңу, әлдебі басқа деген сияқты, біз осымен ақ қазақтың кім екенін көрсетіп бір жағынан дәлелдеп жатырмыз жаңа жерде. Жақында ғана маған, мен мынау бір көзәйнек киім оқығанда кейін бір үлкен кісі айтады: «Сен қараш» дейді, «ауылыңдағы қай шопан мал бағып жүрген, қай бақташы сиыр бағып жүрген, қай мынау жылқышы дейді, жылқы бағып жүрген дейді, көзіне көз күлдіріп кетеді, бәрі алысқа қарайды дейді, алысқа алысқа қарайды, оларда бүйтіп отырған ешкім жоқ дейді, ешқайсы көзәйнекті кимейді. Атқа мінген адам қайсы көзәйнек киіп жүр дейді, соны қарап отырсаң рас енді. Енді көш жүреді жүреді дейді аға, біздің ұлттық спорт түрлеріміздің осы ішкі айналымда ғана емес, әлемдік бәсекелерде тең табан қыздырып шабатын, осы алдыңғы орындарда тұратын, бүкіл әлем халқы қызығып айналысатын спорт түрлеріне айналады деген үлкен сеніммен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Сізге үлкен рахмет. Алдағы уақытта да осы ұлттық спорт жолында жасап жатқан еңбектеріңізге береке тілейміз. Өзіңізге зор денсаулық тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.